Сәлем, достар! Насты арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видео бізде новый серия «Биші қыз» бірінші бөлімі. Сіздерге бұл сериал ұнайтынына сенемін. Неше достар, арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, басып, колокольчик басып ұмытпаңыздар. Достар, біз сериалымызды бастайық. Мә, осы интернетті күнде көріп өлетін болдық қой. Мә, не биші болғым келеді. Менің бала кезгі арманым ғой. Так, может быть, мен биге қатысамын. Жарайды, оны көре жатармыз. Кеш болып кетті. Жататын уақыт болды. Светтер сөндірейін. Ал міне, пижамамды киіп алайын. Болды. Енді ұйықтай берейін. Таң атқан соң. Так, көзім көріп тұрған жоқ ештеңе. Мә, уже таң атып қойған ба? Не дейін, тез таң ататын болған. Так, мына киімді кие салайын, бір любой бір киімді. А, айтпақшы, мен бүгін биге жазыламын деп едім ғой. А, еще оған арнайы сумка алу керек. Так, мен планшетім қайда? Так, осы планшеттен бір сайтты тауып алайын. Вау! Қандай әдемі, күшті бишілер. Мен де осылар сияқты биге қатысқым келеді. О, как раз бұл жерде мындай не болып жатыр ғой? Кастинг. О, жақсы болды. Мен өзімді тіркеп қояйын. Болды, тіркедім. Енді кешке қарай көре жатармыз. Ал енді мен барып таңғы асымды ішейін. Так, не ішсем болады, білмей тұрмын. Так, ой. Осы жұмыртқаны қуыра салайын. А, сосын осы суды іше саламын. Так, осы су. И потом мынаны. Вау, қандай әдемі болып шықты. Жақсы. Енді бұны тарелкама салып алайын. Так. Мә, қандай күшті дәмді таңғы ас. Болды, сосын жинаймын. Болды, осы жинап қояйын. Ал енді кеттім. Кеш батқан соң. Мә, уже дейтін кеш болып кетті. Может быть, мені қарармын. Не? Мәссаған, мені кастингке шақырып жатыр ма әлде? А, жоқ, ертең мені би үйірмесіне шақырып жатыр. Адресін төменге қалдырыпты. Мә, жақсы болды ғой. Енді мен ол кісінің үмітін ақтап, атақты бір биші боламын. Жақсы. Бір күшті бір жаңалық болды ғой мен үшін. Жақсы, енді мен ұйықтай берейін. Ал, достар, осымен бізде «Биші қыз» бірінші бөлім аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, достарыңызбен ұмытпаңыздар. Және де екінші бөліміне қандай болады, яғни Перизаттың би өмірін, би үйірмесіндегі алғашқы күні қалай болады, жазып кетіңіздер. Оның үшін сау болыңыздар.